Осы жиында президент биік мақсаттарға ұмтылатын бірлігі мықты ел болсақ, көк паспортымыз да мықты әрі қуатты болатынын айтты. Ұлттық төлқұжатымыз туралы мемлекет басшысы бұған дейін де жиі айтып жүр. Біздің көк паспортымыз бен көк байрағымыз тарихымызбен астасқан және миллиондаған адамның жүрегінен орын алған бірегейлігіміздің нағыз символы деген президент. Иә, көк туымыз түстес ұлттық төлқұжатымыздың реңкі де бір кездері тегін таңдалған жоқ. Себебі халықаралық ереже бойынша әлем елдерінің төлқұжаттары тек 4 түсті ғана болады. Көк, қызыл, жасыл және қара. Демек, бейбітшілік пен тыныштықтың белгісіне баланған көк түстің бас құжатымыздың белгісіне айналуы өздігінен түсінікті. Биыл Қазақстан паспорты Henley Partners танымал көші-қон ұйымының рейтингісінде 64-ші орыннан табылыпты. Яғни, былтырғы көрсеткіштен 6 сатыға жоғары. Осылайша тура 10 жыл бұрынғы деңгейімізді қайта-қайталап отырмыз. 64-ші орын біздің төлқұжат үшін осы рейтингте 18 жылдағы ең жоғары көрсеткіш. Яғни 2006 жылы 68 болған. 2006 жылдан бері паспортымыздың 73, 75 және 76 орындардан табылған кездері де болды. Ал Орталық Азия елдері ішінде біздің ел көш бастап тұр. Мысалы, Қырғызстан 76, Өзбекстан 78, Тәжікстан 82, Түркменстан 89 орындарда. Сөз жоқ. Төлқұжаттың абыройы мемлекеттің абыройы. Өйткені мұндай рейтингтердің түзілуіне елдегі виза саясаты, дипломатиялық қатынас, саяси ахуал мен туризм әлеуетінің өз әсері бар. Сондықтан паспорты мықты елдің имиджі де мығым болады. Айтпақшы, бүгінгі күні жаһанның 81 мемлекетімен визасыз жүріп тұра аламыз. Тағы 6 мемлекетпен келіссөз жүріп жатыр. Әдетте ұзақ сапармен саяхатта шыққанда ғана түгендейтін төлқұжатымыздың ең әуелі азаматтықты растайтын құнды құжат екенін ұмытпаған абзал. Қазір Қазақстан азаматтығына ие болу тәртібі де бұрынғысынан өзгерек. Ендеше көк паспорттың қадірін Айғаным Достанбай айтып берсін. Көк паспорт. Шекара асқанда Қазақстанның азаматы екеніңізді дәлелдейтін басты құжат. Төлқұжатымыздың қадірін өзге мемлекеттердің бізге деген көзқарасын сапар ақсақалдан асырып айта алатын ешкім жоқ сірә. Жиһангез тұтас ғұмырында әлемнің 150-ден астам мемлекетіне сапарлап 7 паспортты тоздырған. Бір құрметпен қарайды. Өйткені Қазақстан бұл дүние жүзінде бейбітшілікті сүйетін ел деп есептеледі. Бірінші рет атомды бомбадан бас тартқан ел деп бізде түсінеді. Экономика жағынан да, саясат жағынан да біздің елдер көп елдерге қарағанда алда. Былтыр 10 миллион қазақстандық шетелге шыққан десем сенесіз бе? Ұлттық статистика бюросының мәліметі осындай, бұл соңғы 5 жылда болмаған көрсеткіш екен. Әсіресе отандастарымыз Анадолы жеріне баруды жиелеткен, қысқасы Қызыл теңіз, Қара теңіз дейсіз бе? Шертіп жүріп таңдай аласыз. Бірақ әлемде мұндай мүмкіндік кез келген мемлекетке бұйырмаған бақ. Мәселен, Вьетнам, Ирак азаматтары небәрі 26 мемлекетке визасы сапарлай алады, ал қазақстандықтар көк паспорттың арқасында 81 елде визасыз емін еркін жүр. Бұл ненің белгісі? Бұл мына Қазақстан жалпы әлемде тұрақты мемлекет ретінде танылып жатқан көрсетеді. Біздің азаматтар елден қашып жатқан жоқ, басқа елдерге әлгі пана іздеп бара жатқан жоқ. Барғанның өзінде тек қана жұмыс, оқу немесе туризм бағытында барады. Я, паспорттың күші дейтін ұғым бар. Әлем елдері төлқұжатының әлеуетін сарапқа салатын халықаралық ұйымдар да аз емес. Мәселен, миграция саласындағы беделді ұйым Henley Partners рейтингінде өзге көршілеріміз біршама қалыс қалған. Қырғызстан 76, Өзбекстан 78, Тәжікстан 82, Түркменстан 89 орынға жайғасқан. Ресей төлқұжаты күшеймесе әлсіреген жоқ, 45 орында. Қазақстан 71-ден 64 орынға жоғарылады биыл. Әдетте мұндай рейтингтер елдің имиджі үшін маңызды. Инвесторлар қандай да бір жобаға қаражат құймас бұрын осы сынды тізімдерге жүгінеді. Сондықтан да паспорттың мықтылығына жүрдім бардым қарамаған жөн. 71 елдің енді мен бір Моңғолияда туып өскем. Паспортым Моңғол паспорты болған. Ол кезде бір 25 елде сол Моңғол паспортымен болған шығармын. 56 елде көк паспортпен болдым. Көк паспортпен барған елдерде мен бір шекарада бөгеліп, немесе мені басқа сұрақтарға алып, не үшін келдің, немесе визаны қалай алдың, ондай ешқандай бөгеттік болған жоқ. Сондықтан көк паспорттың мәртебесі жоғары.
Bizim kök pasportka sürans da joğarı. Jılına milyondağın da nasır şağırlat. Bu degenimiz ayına 80 mün, kününe 5 mün tölü ğıjat yesine tabıstalat degen söz. Kazakstan azamattığına kolu jetpe jürgendердің de karası alın. Bizim talaptar osal emes, bırak özge memleketlerimen salıstırganda edäwir jeñil deydi sarapşılar. Mesela Portugalya'da imigrantlar jıjımaytın mülkke investisiya jasauı kerek. İspanya'a qoğıns audaru üşün ümitkердің 500 mün euro kapitalı boluğu kajet. Tağısın tağı. Al bizde buyıldan bastap kazak tilin bilu mindettelde. Oğan qosa atazan men Kazakstan tarihinan xabardar bolu talabı var. Kazakstan azamattığını alu üşün bugünkü tanda şetelдіктер алыс елдерден келгендер. Олар kazak tilinen emtihan tapsırады. Sertifikat алып келеді. Сол сертификаттың негізінде құжаттары қабылданып, олардың жаңа әрі қарай азаматтық алуы қарастырылады. Десе де, Қазақстан азаматтығын алу бұл жай ғана құрғақ сөз, жалған ұран болып қалмауы керек. Көк паспорттың мәртебесі үшін күш салу, һәм еңбек ету нағыз патриотқа айналуында жазылмаған заңдылығы және бар. Қоғамда бұл тақырып бұрындары оқтын-оқтын көтеріліп тұратын, Париж олимпиадасынан кейін тіпті жиі айтылатын болды. Жеңілсе де қазақ балалары барсын, қазақтың өзімізден туған өрендерін ел намысын қорғаған дұрыс деген сияқты пікірлер өте жиі айтылып жүрді осы Париж олимпиадасына дейін. Және Париж олимпиадасында бір 20-дан астам бізде легионер болды ұлттық құрамада. Олардың ешқайсысы үмітті ақтамады. Тіпті білесіз, теннисшілеріміз бас тартты қатысуға. Елена Рыбакина, Юлия Путинцева Ресейден келген спортшылар. К сожалению, прямо перед началом соревнований заболела, пролежала с температурой и у меня были проблемы с дыханием. Осылайша Қазақстанның абыройын қорғауға келгенде Рыбакина бронхит болып, Путинцева тізесі ауырып, қазақ жанкүйерлері кейіп, қынжылып, небір ашы эмоцияларға берілген. Сөйтіп Парижден бас тартқан Рыбакина мен Путинцеваның екі апта өтпей жатып Америкадағы теннис турниріне жетіп барған әрекеттері қоғамды шын ойландырғаны анық. Демек, Қазақстан азаматтығын оңды-солды, көлденең көк аттыға тарата беруді қою керек. Кәсіпкер Сырымбек Тау да мұны құптамайды. Қазақстан азаматтығын алу енді бірінші қазақ ұлтына көбірек берілген дұрыс. Ол жерде ұлты қазақ болып тұрып, өзінің тілін білмесе, әрине, оны күттіру керек, тіл үйренсін, 2 жылға ма, 1 жылға ма жаңағы уақытша тұрақты тіркеу деген бар ғой. Көк паспорттың иесі басқа елдің азаматы болуға да рұқсат жоқ, бірақ соңғы 2 жылда заңды бешеден басып, қос азаматтықпен жүрген 1300 адам жауапкершілікке тартылған. Қош паспорт тақырыбы сөз болғанда көңілді күптететін тағы бір жайт бар. Ол азаматтарымыздың шетелдегі тәртібі. Осы жылдың қаңтар айындағы мәлімет бойынша 673 отандасымыз шет мемлекеттерде жауапкершілікке тартылған. Олар әлемнің 36 елінде ірілі ұсақты қылмыс жасаған. Екінші жақтан бұл жауапкершілік жаңа айтып кеткендей, мына паспорт еліміздің символы болғанмен бірге, мына бізде қазақстандықта бұл бір еліміздің өкілі ретінде өзімізді солай тануымыз керек. Сондықтан әрине кейбір кезде ондай жағдайлар болады. Мына құқық бұзушылық басқа елге барғанда. Енді Қазақстан үшін Еуропамен арада визасыз режим орнату өзекті. Біздің тарап бірнеше жылдан бері бұл бағытта келісім жасағанымен, әзірге ол жаққа шенгенсіз аттап баса алмаймыз. Тек биыл Еуропаудағы елдеріне қазақстандықтарды кіргізу жолы жеңілдейтіні белгілі болды. Аталған қадамның қашан жүзеге асатыны белгісіз, өйткені құжаттағы әр өзгеріске одаққа мүше 27 ел түгелдей келісуі шарт. Бұл әлбетте оңай іс емес. Айғаным Достанбай, жеті күн.